Ya kurmet körmen biz tikeli eferdemiz. Qazır muqim qazaqtıñ nazarı Qostanayda qoy. Osı waqıtqa deyingi ahval qanday? Äñgimege tuzıq bolsın bir qısqaça. Beyne material körüp alsaq, e? Ekranğa nazar salsaŋızlar. Қостанайдағы орман өрті үш тәулікте 43 мың гектар жерді шарпып үлгерді. Қызыл жалын 8 бағытқа тараған. Бүгінде Аманқарағай, Лесной, Озерной, Бағаналы және Калинин ауылдарындағы оты жақтары әлде өшіріліп жатыр. Ауқымы жағынан арыстағы жарылысқа пара-пара апатты ауыздықтауға 224 бірлік техника, 7 әуе кемесі, 5 өрт сөндіру пойызы, жеке құрамнан 2193 құтқарушы жұмылдырылды. Төтеншіліктер өрт сөндіру жұмыстарына екпінді жел мен күннің ыстық болуы қолбайлау екенін алға тартып отыр. Апат аумағындағы ауа температурасы бүгін 31 градус шамасында. Шығынға келсек, бас-аяғы өрттен 91 тұрғын үйге залал келген. 10 адам естейіп күйік жарақатын алса, бір адам көз жұмған. Ол Аманқарағай ауылының 87 жасар тұрғыны болып шықты. Қазіргі таңда жалын шарпыған аумақтардан 1800-ден астам адам эвакуацияланды. Жергілікті билік оларды Әулиекөл орта мектеп мен мектеп-интернатқа орналастыруда. Бар жиған тергені жанып кеткендерге психологтар көмек көрсетіп жатыр. Үкімет басшысы Әлихан Смаилов баспанасынан айырылған азаматтар үшін жаңа тұрғын үйлер салу жұмысын шұғыл бастауды тапсырды. Сын сағатта қостанайлықтарға ел азаматтар да барынша қолдау білдіруде. Бірі бір күндік жалақысын аударып, бірі гуманитарлық көмек жөнелтіп жатыр. Айта кетерлігі, қазір қабылдау пункттері еліміздің барлық аймағында жұмыс істеп тұр. Біздің мақсатымыз бүгінгі қонақтармен таныстырып өтейік. Белгілі парламент мәжілісі депутаты Ерлан Саеров мырза. Қош келдіңіз дейміз. Тәжірибелі экологтар қауымдастығының төрайымы Лаура Мәлікова. Белгілі заңгер Бақытжан Базарбек. Және де Ішкі істер министрлігі әкімшілік полиция комитеті төрағасының міндетін атқарушы Жандос Мұраталиев мырза. Қош келдіңіздер. Енді білесіздер, төтенше жағдай министрлігі болсын, экология министрлігі өкілдерінің барлығы қазір сол өңірде жүр. Сондықтан тікелей студияға шақыруға мүмкіндік болған жоқ. Бірақ енді тікелей эфирдің мүмкіндігін пайдаланып, қазір ол жақпен де байланысқа шыға жатармыз. Мен мына бір сұрақты бірден төтесінен қойғым келеді. Апаттың бәрін хабардарсыздар, көріп отырсыздар. Бұны енді табиғи апат дейміз ба, әлде адам факторы бар ма? Яғни бұның астарында айтқым келгені, қасақана өрт қойылуы мүмкін бе? Ортақ сұрақ. Енді бүгін Илин мырза жауап берді ғой. Иә. Ол кісі табиғи апатты біз қазір назардан тыс шығарып отырмыз деді. Яғни бұл адамның өзінің пейілінен тыс, бірақ адамның қолымен жасалған апат болуы мүмкін. Екінші, сол адамның қолымен өзің айтқандай қасақана жасалған апат болуы ықтимал. Өйткені бүгін мынау төтенше жағдай министрі бұл табиғи апат факторынан тыс деп айтты, мәлімдемесі. Енді Ерлан Саев мырза, сіз сол парламентте қорғаныс қауіпсіздік комитетіндесіз, иә? Иә. Осының бәрін сіздерден бағдарлауыңыз керек қой, иә? Бұл кімге керек? Бұл ішкі фактор деу керек па, сыртқы фактор ма? Егер қасақана өрт қойыл деген версияны қарастыратын болсақ. Енді қазір біріншіден Қазақстандағы саяси жағдайдың өзі негізінде өте күрделі. Қазір Telegram каналдарының әр жерінде әртүрлі сәуегейлік әңгімелер жүр. Енді оның барлығын өздеріңіз оқып жатқан шығарсыздар. Осы 5 күнде мемлекет басшысы Торғайға бару керек болатын. Мынау ұлы ұлт мұғалімі ұстазы Ахмет Байтұрсыновтың басына бару керек болатын. Кейбіреулер міне соған қарсы да іс қимылма деген жорамал жасалып жатыр. Ал екінші бір фактор бар. Енді шынында да мынау аяқ 3 күннің ішінде күн өте ыстық болды ғой. Қазақстанның барлық жерінде 40 градус болды. Және егер сол жаңағы сол орманның арасында жүрген азаматтар мысалы үшін өздері оны жаңағы абайсызда қолдан жасауда ықтимал деп ойлаймын. Жақсы, бұл мәселеге тағы да ораламыз. Рұқсат болса осы тікелей эфир мүмкіндігін пайдаланып осы Қостанай өңірімен қысқаша бір байланысқа шығып көрейік. Сол жақтағы меншікті тілшіміз Мағауия Қалиевпен қосыласыздар ма? Мағауия, дауысым естіліп тұр ма сізге?
Ya bugün körümен сизди тыңдап отур. Дәл қазіргі ахвал қалай? Енді президенттің өзі барған білеміз, қандай шаралар қолға алынып жатыр? Осын бір қысқаша баяндап өтсеңіз. Мағауия, тікелей эфирдесіз. Қайырлы кеш, қазір мынау Әулиекөл ауданында 4 өрт ошағы қалып отыр. Соның бірі мынау мен тұрған Бағаналы елді мекені. Бұл ауылда осындай өрттің жету қаупі туындағандықтан жергілікті халықтың дені эвакуацияланды. Мынау өздеріңіз көріп отырсыздар, өрт мынау желдің күшеюімен кешке қарай өртінде өрши түскен ауылды қойы қара түтін басты. 1-2 сағат бұрын біз мынау орман өртін көз барып көзімізбен көріп қайтқанбыз. Онда шынымен алапат өрт болып жатыр. Негізінен біз барған кезде сол кезде ағаштың төменгі бөлігі шөптер жанып жатқан. Енді қазір байқаймыз, мынау от жоғарғы бөлігін ағаштардың шарпи бастағандығы, яғни енді оны сөндіру тіптен қиындай түседі деген сөз. Одан тағы бір айта кететін сөз, мынау өртті сөндіруде туындаватқан басты қиындық ол қалың орман арасынан өрт сөндіру көліктерінің өту қиындығы. Сондықтан өрт сөндірушілер жаңағы су шашатын құрылғыларын бір-біріне жалға 500-600 метрге дейін тартуға мәжбүр. Жол жоқ, сосын су тез бітіп қалады. И сосын қолмен, хлопушкамен, сонымен өш. Тілсіз жауға қарсы өрт сөндірушілердің еңбеген ерлігін кәдімгі тәнті болдық, соны көзімізбен өзіміз көріп куә болдық. Жалпы олардың айтуынша қанша алдын орап жатса да әр жерден бәрі лап етіп жанып жатыр, сондықтан оларға қарсы тұру қиынға соғып отыр. Оларға қазіргі кезде мынау жергілікті тұрғындар басқа ауылдардан келгендерде барынша әл-қадірінше көмектесіп жатыр. Поселок Амантқарағайдан келдік біз. Осы Бағаналыға келдік, төртеуміз біз. Жігіттер, көршілер. Көршілер бәрі жолдастарымыз. Пожарлар кетіп қалады да, содан кейін қайтадан жанғандарды сөндіреміз, жалмағандарды бәрін сөндіріп жүрміз. Қазіргі кезде Бағаналы ауылында 10 шақты отбасы ғана қалды. Олардың өзі буынып, түйініп кетуге дайын отыр. Ауылда ұрлық-қарлыққа жол бермес үшін ұлттық гвардия ұландары күні-түні кезекшілік жүргізіп жатыр. Әзірге бар айтарым осы, студия. Рахмет. Уақытыңыз бөліп жағдайды түсіндіріп өткендіңізге. Енді расымен де алдыңғы шепке шығып, апатпен арпалысып жатқан өрт сөндірушілердің еңбегін бағалау керек. Олардың адал еңбегінде біз еш шүбә келтіре алмаймыз. Дегенмен біреулер әлеуметтік желіге жазыпты, бұлар неге алыстан өшіріп жатыр деп. Сұрасам, енді бұл ормандағы өрт дейді, оның ана алауы 100-200 метрге дейін келеді дейді, кәдімгі 1000 градусқа дейін баруы мүмкін, ол бет қаратпайды дейді. Солай ғой, расында. Бірақ мен жерде мен айтатын кететін жағдай, енді әрине өрт әр жерде болады. Испанияда да болып жатыр, Түркияда да болып жатыр, Ресейде де болып жатыр өрттер. Бірақ та әр өрттің артында өзінің несі бар, көзі бар. Мынау біздің өртіміз, бұл табиғи болса дағы, артында үлкен сыбайлас жемқорлық жатыр. Мысалы, былай қарасақ, барлық біздің ЧП-ларымыздың бәрін қарап шықсаңыз, мына Арыстағы жағдай, Жамбыл облысында мынау жарылыстар, мынау Ақмола облысы, мынау солтүстік Қазақстан облысында қаншама су тасқыны болды деген дейді. Соның бәрін жеке бітіп қараса, соның артында жемқорлық жатыр. Ұзақ уақыт 30 жыл бойы мынау барлық мемлекеттің тиісті қаражатын, мынау орман қорғау қызметіне, мынау жұмсаудың орнына бәрін қалтаға жіберген. Оның нәтижесінде қазір орман қорғаушылар, сол сияқты орман инспекторлары, мынау өртке қарсы қызмет службалардың өзінің тиісті құрал жабдықтары да жоқ. Міне, Инстаграмда да, мынау Телеграм каналдарында да бір талай видеолар жүр. Оның кесірі не? Оның кесірі осындай дәрежеге жеткізеді. Ертен Аманқарағайда емес, Павлодарда орман өрт шықса тура сондай жағдай орын алады. Мысалы айтайық, бір ғана мысал, мына орман ағаштар қасы кетіп қалса, жойылып кетсе, бұл уже орман қорына кіретін жерлердің қатарынан шығарып тастауға болады. Бұның артында табиғи апат па? Жоқ, жергілікті атқару органдарының әкімдіктердің арам пиғылдағы ойы ма? Себебі былай жер кодексінің талаптарын және орман кодексінің талаптарын бидеп, жеке бітіп қараса, егер орман ағаштарымен толығымен жете мына орман ағаштары толығымен жойылып кетсе, жанып кетсе, оның территориясын орман қорының қатарынан
жер кодексі талаптары бойынша ауыл шаруашылық қатарына ауыстыруға болады, босалқы жерлердің қатарына ауыстыруға болады. Сөйтіп жеке тұлғалардың, заңды тұлғалардың жеке меншігіне беруге болады. Міне, мүмкін сол арампиғылмен жасаған. Мен де осыны қарап шықтым. Айтып кетейін, жаңағы алдында қойған сұраққа жауапты айтып кетейін. Енді мына жерде қазір жемқорлық, жаңағы жалпы мемлекеттік бір мәселелерге алып кеттік та, бірақ мына Қостанай облысындағы мәселе қайта оралатын болсақ, бұл мәселе 2019 жылдан бері өршіп келе жатқан мәселе. 2019 жыл өзім жеке куәсі болған осындай жаңағы егістік жерлерді шаруалар жаңа келесі жылға дайындау үшін әдейі жағады. Поджик полей жасайды кәдімгідей. Себебі қураған шөптерді. Иә, қураған шөптерді. Лайықсыз күз мезгілі емес қой қазір бір қураған шөптерді. Қазір енді шөптер қурап қалды, жаңа жинайтын жиын жинап алды, мынау бидайдан басқасын, иә. Сондықтан мынау жақында ғана осы бүгін ғана мен Қостанайдан келдім, сол жерде көріп отырмыз, мынау пойызбен бара жатқан жерде мына жаңағы егістік жерлердің көбісін жағып жіберген, әдейі жаққан. Енді ол жерде контролируемый деп айтады. Мысалы, біз осыдан 2 ай бұрын ДЧС-тармен бірге осы мәселені талқылағанбыз. Бізде заң тұрғысында осыған тыйым салу керек деген мәселені көтерген болатын. Қандай шешім келдіңіздер менде? Оны енді мынау мәжіліс депутаттары жаңағы қазір бізде өсімдіктер жайында заң қарастырып жатыр. Соның аясында қарастыру керек осы нәрселерді, осыған тыйым салу, осыны шектеу бойынша. Енді бұл жерде сондайға айта кету керек, климаттың өзгеру мәселесі бар. Мысалы, былтырғы жылғы температура мен осы жылғы температураны салыстырсақ, осы жылғы қыркүйек айы өте ыстық. Былтырғы жылы салқындау болған бұл жағдайда. Сондықтан мынау да өзінің кері әсерін тигізіп отыр. Яғни бізде бірнеше болжам бар. Ол бірінші жаңағы Қостанайдағы егістік жерлердегі адамдар өздерінің жаңағы өзінің жерін жаққан болуы мүмкін. Одан кейін ол жаңағы желмен көтеріліп, ары қарай келесі өңірлерге ауысқан болуы мүмкін. Сондай айта кету керек, бұл жалын 2-ші 42 күні басталған. 2-ші 42 күні Қазанбас деген ауылдың жанында басталған. Сол жерде жаңағы орман шаруашылықтары, екі орман шаруашылығы зардап шеккен, одан ары қарай Аманқарайға ауылына қарай көшкен, жаңа желдің бағытымен бірге, жылдамдығымен бірге. Сондай қайта кету керек, орман шаруашылығына келетін болсақ, бұл тек қана жемқорлық мәселесі емес, бұл жалпы біздегі мемлекеттік басқарудағы қателіктің салдары. 2014 жылы бізде экология министрлігін алып, әртүрлі министрлікке беріп тастады ғой. Сол кезде жаңағы біздегі орман шаруашылығы комитеті ауыл шаруашылығы министрлігінің қарамағына берілген. Ол кезде жаңағы бізде өзі остаточный принцип деп айтады, яғни ақша қанша қалса, соны экологияға жіберетін сондай принциппен қаржыландырды бізде, өкінішке орай. Ол одан беттер өршіп кетті. Одан кейін жаңағы біз жаңағы осы мәселені көтеріп жүр 2019 жылы осы экология министрі қайта құрылды, енді қолға алып келе жатыр. Дегенмен бізде мынау материалдық жабдықтау жағынан үлкен мәселелер бар. Мысалы, орманның жан жағында жаңағы осындай ор қазылып, осы өрттің тарамау үшін жағдайлар жасалу керек. Бірақ дегенмен мына Қостанай облысының өзінде техниканың жетпейтіні, адамдардың жетпейтіні, жалақының аздығы. Мен ішкі істер министрлігінің өкілінен бір сұрақ қойғым келіп отыр. Дәл қазір қандай баптар бойынша қылмыстық істер қозғалды? Қазіргі таңда 3 бап бойынша қылмыстық іс қозғалды. Ол мысалы 341-ші бап, ол ормандарды жою немесе бүлдіру. 204-ші бап, мысалы ауыр зардаптарға әкеп соққан және аса ірі залал келтірген отты абайсыз пайдалану. Және 292-ші бап, ол абайсызда екі адамның және одан да көп адамдар өліміне әкеп соққан өрт қауіпсіздігі талаптарын бұзу. Қасақана деген нұсқа қарастырылып отыр ма, жоқ па? Ондай версия. Жоқ, енді қазіргі таңда арнайы сараптамалар жүргізеді ғой. Жаңағы мына әріптестеріміз айтқандай, ол жақтың қай жерден шыққанына байланысты, сол жерлерде жаңағы арнайы сараптама жүргізіледі. Сол өрт салдары бірінші шыққан жерлерден бастап, арғатай жаңағы және өңірлерді енді ауыл түгелмен өртеніп кеткен жоқ қой, арасында үйлер қалған білеміз, иә. Енді небір ішінде дүниелер қалуы мүмкін, енді мародерлардың да пайда болатыны белгілі. Осының алдын қаншалықты алып жатырсыздар? Қазіргі таңда 700 полиция қызметкерлері сол жерде күні түні жұмыс атқарып жатыр. Ол жаңағы сол эвакуация жасалынған ауылдарда күні түні мародерлік немесе басқа да бір ұрлау фактілері болса, ол жерде бәрі жанып кеткен жоқ қой. Кейбір жерлерден жаңағы дүкендер қалып қалды. Соны айтып отырмын ғой, қожалықтар қалып қалды. Сол жерде арнайы топтар құрдық біз жаңа ұлттық ұлан қызметкерлерімен бірге. Солармен бірге күні түні соны күзетіп жатырмыз. Және де осы қызметкерлермен бірге жаңағы көшірілген адамдар бар ғой арнайы бір жерлерге. Ол жерде де біздің қызметкерлер жаңағы арасында бір итқұлық қалмасын немесе тағы да бір жағдайлар көмек керек болса деген сияқты, ол жерде де біздің полиция қызметкерлері жұмыс атқарып жатыр. Одан басқа жаңа ұлттық ұлан қызметкерлері жаңа өрт сөндіруге де көмектесіп жатыр. Қолдарына кәдімгідей күрек алып, жаңағы түтіндеп жатқан жерлерді қазып өрт сөндіруші. Мынандай екі мәселе бар. Мен Лаурамен де Бәкеңмен де ішінара келісем. Біріншіден дүниежүзінде техногендік жағдай өте күрделі. Дүниежүзінде.
Қазір Европа, Америка барлық жерлерде осындай орман өрттері жатыр. Яғни біз осы өрт саласына және орман саласына бүгінгі таңда мемлекеттік бюджеттен қаржыны қажетті көлемде беруіміз керек. Енді біріншіден жаңа Лаура мынау экология министрлігі бойынша өте жақсы айтты. Орман шаруашылығында бүгінгі таңда жүйелі түрдегі проблема өте көп. Ол жерде тек қана осы орманның өзінің қауіпсіздігін қамтамасыз ету емес, адам жұмыс істейтін адамдарды материалдық техникалық тұрғыдан қамтамасыз ету проблемалары бар. Сонымен бірге жалақы проблемасы бар. Дәл сондай проблема осы өрт сөндіру саласында да. Мысалы үшін біз былтыр бюджет қабылдаған кезде өткен жылы осы мынау қаржы министрлігінің алдына бірінші осы өрт сөндірушілердің мынау жалақысы жөнінде мәселе қойдық. Бүгінгі таңда өрт сөндірушілердің жалақысы Қазақстандағы ең төмен жалақылардың бірі. Қаншалай шамамен? Шамамен енді Қатардағылар 80-90 100-100 айналасында алады, 100 мың. Екінші материалдық техникалық қамтамасыз ету. Және өздеріңіз ғана көрдіңіздер, техника, соның үстіндегі киімнің барлығы моральдық тұрғыдан ескіріп кеткен. Бүгінгі таңда мынау жаңа технология, мынау робот технология, сонымен бірге дрон, ондай ешқандай техника бүгінгі таңда өкінішке орай осы өрт сөндірушілердің қолында жоқ. Расымен техника, материал жағдай қалай, қандай? Үзілістен соң осы бір мәселеге тағы да бір кеңірек тоқталып көрсек, арнамыздан ауыспаңыздар. Қосылдық па? Тікелей эфирдеміз, хабарым жалғастырайық. Жаңа бұл саланың ішіндегі проблемаларды айтып қалдыңыз ғой. Мен де осы сұраққа бір қызығып, мынандай бір статистиканы тауып алдым. Жабдықтау деңгейі еліміз бойынша 50%-ға да жетпейтін өңірлер. Қайсы өңірлер екен? Мына экранға берсеңіздер де болады. Әлде мен оқып берейін. Атырау облысы 20% дейді, Қызылорда облысы 33%, Бас Қазақстан облысы 47%, Шығыс Қазақстан облысы 24%, Ақтөбе облысы 47%, Солтүстік Қазақстан облысы 48%. Қалған 70%, басқа не айтуға болады бұдан кейін? Біз бір үлкен бір мәселенің тамырына үңілейікші. Мәселен бізде шаруашылық алқаптар, жаңада қонақтарымыз келіп жатыр, айтпақшы таныстырып өтейін, мәжіліс депутаты Елдос Абақанов, Аманат партиясының хатшысы, атқарушы Әулет Кәрібек мырза. 2000 жылдарда бізде осы орман алқаптары 120 орман алқап. Бұл ауыл шаруашылығы министрлігіне қарайтын. Содан кейін біз барлығын әкімдіктерге өткіздік. Былай қарасаң 70% қазір әкімдіктердің қолында. Осыдан кейін бір жағдай нашарлай бастаған сияқты. Өйткені фактілермен айтатын болсақ, ағашты заңсыз кесіп алу, жер иелену фактілері көбейді. Енді біреулер айтады, бәлкім қайтадан сол экология министрлігіне боламасын құрамына қосу керек шығар бұл алқаптарды. Өйткені қанша дегенмен бір орталықтан басқарады. Орталықтан бөлінген ақшаға бюджеттен мамандарды дайындайды. Өйткені ол әкімдікке қараған соң жергілікті жерде көп проблема айтыла бермейді дейді. Бұған не дейсіздер? Бұл жерде екі мәселе бар. Иә. Біріншіден орталықтан басқарғанның әрине жақсы жақтары да бар. Өйткені бірегей мемлекеттік саясат болады, сонымен бірге бірегей стандарттар болады деген сияқты. Бірақ дегенмен де екінші жағынан бюрократия мәселесі де бар. Мысалы үшін Шығыс Қазақстандағы Катон-Қарағай орман паркі бар, үлкен ұлттық парк. Сол жерде енді ол қазір экология министрлігіне қарайды, орман шаруашылығы комитетіне. Сол жерде санитарная вырубка деген бар. Мысалы үшін сол жерде бір ағашты кесу үшін 8 ай жаңа комитетпен ақылдасу керек екен. Бір ағашты кесу үшін? Ал ол жақта мысалы үшін табиғи түрде өзі кейбір ағаштар шіріп кетеді. Оны тезірек кеспесең ол ауру жаңа басқаға да жаңа айналасына тарап кетеді. Міне осындай да мәселелер бар. Сондықтан менің ойымша бұл мәселені тереңірек қарастыру керек. Мүмкін белгілі бір мынау мемлекеттік стандарт, мемлекеттік саясатты орталықта қалдырып, ал кейбір мынау жедел шешу керек мәселелердің барлығын сол жергілікті жерге қалдыру керек тәрізді. Өйткені қазірдің өзінде мысалы үшін проблема көп. Ол проблема біріншіден қызметкерлерге, екіншіден сол жерде тұрып жатқан азаматтарға өте үлкен қолайсыздық. Мысалы үшін Катон-Қарағай ауданында азаматтарға көмір тасу өте қиын, газ жоқ. Ол жақта азаматтар көбінесе сол тек қана ағашты жағып қыста күн көреді. Ал енді бір жағынан ағаш шіріп жатады, екінші жағынан жергілікті халық сол ағашты ала алмайды. Егер мысалы үшін бір ағашты рұқсатсыз алсаң, оның артында 100-100 мың теңге штраф, онан кейін кәдімгіше мынау полиция өкілдері келіп жауапқа тартады.
Сондықтан осы мәселені де жан-жақты қарастыру керек. Қатонғарағай да айтып қалдыңыз, сол Алтайда да өрт шығып жатыр. Естіген шығарсыз. 67 гектар жер өртеніп, қазір 300 маман жұмылдырылған дейді. Елесіңіз сізді пікіріңізді білдім бе деді. Мысалға бізде 2003 жылға дейін елімізде бүкіл орман шаруашылығына қатысты мекемелердің бәрі бір жүйеде жұмыс істеген. 2003 жылы бұл жүйе өзгеріп, барлығын 124 мекемені облыстық әкімшіліктерге берді. Қазір күні комитет, ауыл орман комитетінің қарамағында бірнеше ірі орман шаруашылық кәсіпорындары қалды. Семей орманы бар, Ертіс орманы бар деген секілді қалған барлығы әкімшіліктерге берілді. Негізі осыдан бірнеше жыл бұрын Біріккен Ұлттар Ұйымының даму бағдарламасының мамандары үлкен анализ жасады, ревизия жасады. Қазіргі таңда осы орман шаруашылығының мекемелері қалай жұмыс жасайды және қалай қаржыландырады деген. Сол анализдің негізінде айтқаны ең бастысы әкімшілікке өткен орман шаруашылық мекемелері бүгінгі таңда толыққаны қаржыландырылмайды. Екіншіден материалдық техникалық жағдай өте нашар. Берілетін қаражат тек қана республикадан трансфертпен келетін қаражат қана. Жергілікті атқарушы органдарынан енді остаточный принцип дейді. Сол принциппен ғана халыққа қаржыландырады. Және де екінші мәселе бар, орман шаруашылығының мекемелерінде ол мамандардың жетіспеушілігі. Жылдан жылға осы саладан осы саладан кетіп жатқан айлықтың өзі 50-70 мыңнан басталады, 100-120 мыңға дейін. Одан жоғары айлық жоқ. Екінші жағынан салада істейтін профессионалды мамандар аз. Жаңа анализді мен қарап шықтым, сонда көргенім, мысалға тек қана менеджментте басшылықта жүрген жаңағындай кәсіпорынды, орман шаруашылық мекемелерінің басшыларының 10% ғана профильді білімі бар, қалғандарының білімі жоқ. Ал жұмыскерлердің 33% ғана өзінің жаңағындай орман шаруашылық саласының маманы ретінде ғана. Бұл бізге соншалық бір жаңалық емес, өйткені осы жылдың көктемінде ғана сол Ақтау Маңғыстаудан өрт сөндірушілер осы алаңға шығып осындай бір талап қойған еді. Режиссер бір үзіндісін тауып беріңізші, экранға тыңдап алайықшы. Қолымызға алатын табысымыз 60 және 65 мың теңге. Мекеме басшысының жалақымызды 300 мыңға көтеруінің және әлеуметтік пакетті қамтамасыз етуін талап етеміз. Білмеймін, 65 мыңға қалай өмір сүруге болады? Былай қарасаң бұл кедейліктің шегі ғой бұл. Айтайыншы, бұл енді профсоюздар көтеретін мәселе ғой, бізде кәсіподақтар көтеру керек мәселе. Орман шаруашылығының өздерінің кәсіподақтары бар. Неге ол кәсіподақтар үндемей отыр, осы мәселені көтермей отыр? Біз мысалға басқа мұнай-газ саласы бойынша, көміршілер саласы бойынша осындай кәсіподақтардың белсенді түрде жұмыс жасап, олардың жаңағы зейнетке шығу жасын төмендету бойынша қарастырып жатқанын естіп отырмыз. Дегенмен мына орман шаруашылығының кәсіподағының ешқандай бір талабын естіген жоқпыз, өкінішке орай. Сондықтан мына жерде бұл кәсіподақ мәселесі бар. Сондай-ақ мына жаңағы әкімдіктерге беруге қатысты мен өз ойымды айта кетсем, бұл жерде бізде қабылданған заң бар, жергілікті басқару жайлы заң. Сол заңға сәйкес бізде қазір орталықта осы көптеген шаруашылыққа қатысты, яғни ол жерде жаңағы экологиялық саясатты жүзеге асыру бойынша функциялардың барлығын осы әкімдіктерге беріп жатыр. Сондай-ақ мына жаңағы қаржыландыруға қатысты. Былтырғы жылы бізде күшіне экологиялық кодекс енді жаңадан, 1 шілденен бастап 21 жылдың. Сол экологиялық кодексті қабылдау аясында бюджеттік кодекске бізге қаржы кодексіне бізде осындай толықтырулар енгізілген. Ендігі уақытта сол экологиялық кодекс үшін енген күннен бастап, осыған дейін жаңағы түскен салықтар, қоршаған ортаны ластаған үшін түскен салықтар, осы табиғатты қорғауға жұмсалуы керек. Ол үшін жаңағы облыс әкімдіктері қоршаған ортаны қорғау жаңағы жоспары деген осындай құжат бар. Ол 3 жылға бекітіледі. Сол құжаттың аясында осы жаңағы орман шаруашылықтарының материалдық жабдықтарын жақсарту, сондай шараларды қарастыру керек. Бірақ дегенмен қазіргі уақытта бізде экология министрлігі тарапынан жаңа әкімшіліктерге көрсетілетін методологиялық жаңа көмек нашар деп айтуға, жоқтың қасы деп айтуға болады. Экология министрінің өзінде мамандарды оқыту керек шығар мүмкін. Сондықтан мына жерде кадрлық саясатты, осы экология саласында кадрлық саясатты қайта қарастыру керек. Екі мәселе. Бірінші, мемлекеттік саясатты жетілдіру керек. Бұл орман дегеніміз енді қазір дүние жүзінде осы орман бойынша үлкен проблема болып жатыр ғой. Орман дегеніміз Қазақстанның ең негізгі стратегиялық ресурстарының біріне айналды. Жаңа ғана айтып отырмыз, дүние жүзінде осы орманға қарсы дүние жүзінде қазір мынау өрт шарпып жатыр. Сондықтан бүгінгі таңда бізге шұғыл түрде осы мемлекеттік саясатты бағытын бұру керек. Яғни орман мәселесіне ол стратегиялық мәселе. Мынау біріншіден қаржыландыру мәселесін толыққанды шешу керек.
Екіншіден, ең негізгісі біздің міне коллегаларымыз дұрыс айтып тұр, оқу және ағарту. Яғни үздіксіз оқу формасы да болады. Енді біз мен өзім мына Шығыс Қазақстанда орман шаруашылықтарымен көп сөйлесем, сондағы олардағы ең негізгі проблема материалдық, техникалық қамтамасыз ету, жалақы және кадр мәселесі. Кадр жоқ, ешкім бармайды. Негізгі үш тарап. Оқуды бітіргеннің өзінде кадрлар бармайды, өйткені. Қостанай өңірімен қайтадан байланысқа шығасыз. Жаңа мен басында айттым ғой, төтенше жағдайлар экология министрлігінің өкілдерінің барлығы сол өңірде жүр. Төтенше жағдайлар министрлігінің өкілімен байланыстырыңыздаршы, режиссер, мүмкін бе? Өздерінен сұрайықшы дәл қазір жағдайды. Бірақ енді қызметте жүрген адам ашылып айта ма бірақ? Кеш жарық. Кеш жарық. Дауысым естіліп тұр ғой? Естіліп тұр, иә. Е, біздің енді сұрағымызға ашық жауап беріңіздерші. Мына өрт сөндіру кезінде техникалық, материалдық тапшылық сезіліп жатыр ма? Проблема неде? Сіз әріптестеріңіз көріп отыр. Біздің мұңымызды жеткізсінші деп айтып отырғандар да бар шығар. Аха. Яғни қазіргі таңда материалдық техникалық жабдықталу төтенше жағдайлар министрлігінің өртке қарсы қызмет комитетінің бөлімшелерінің 68% құрайды. Дей тұрғанмен 20-25 жыл қолданыста болған жаңағы техникалар ескірлік бар, бірақ қазіргі таңда оларды рет-ретімен орнына келтіру жұмыстары жүргізілуде. Яғни биылғы жылдың өзінде өкімет тарапынан ауқымды қаражат бөлінген, яғни 100-ден аса техника сатып алу көзделініп отыр төтенше жағдайлар министрлігіне. Сонымен қатар мына нақты Қостанайдағы өртке келетін болсам, өртті сөндірудің бастапқы бір ауыршылықтарының бірі, өздеріңіз біліп отырсыздар, соңғы 5-6 күннің ішінде республиканың солтүстік аумақтарында ауа температурасы 35-38 градусты көрсетуде, сонымен қатар ыстық желдің соғуы да байқалады. Мына Астана қаласының өзіне кешкі уақытта болсын, түнгі уақытта болсын шықсаңыздар, яғни 42 айына, былайша айтқанда, келмейтін ауа райы. Сонымен қатар су көздері, яғни жаңағы орманның жанындағы алыста орналасқан себепті жаңағы тікұшақтар бізде 20-25 шақырым жерден суды тасымалдады. Яғни қиындық тудырудың тағы да бір өрт сөндірудің тағы да бір қиындық тудыратын жағдай. Адамның күші жетпейді ғой, орман өртін оны айту керек. Әуе техникаларын қолданбасаң орманда болып жүрсіздер, жаңағы демалысқа болсын, былай қызмет бабымен болсын көресіздер. Яғни орманның алқаптағы өрт өте күрделі өрт. Яғни бұл өрттің күрделілігі дәлелдейді. Яғни өрт басталған сәттен бастап, 3-ші 42-ден бастап біздің төтенше жағдайлар министрлігі генерал-лейтенант Юрий Викторович сол өрттің басы қасында жүр. Яғни өртті сөндіруді тікелей өзі басқаруда. Бүгін мемлекет басшысы өрт орнына барып, біраз тапсырма берді ол кісілерге. Яғни ол тапсырмалар орындалып жатыр. Санаулы күндерде өртті ауыздықтаймыз деген ниеттеміз. Ең бастысы ауқымды жаңағы шетелде өздеріңіз көріп отырсыздар, биыл ғана емес, соңғы жылдарда өрт Түркияда былтыр болды, Ресейде болып жатыр ауқымды өрттер. Яғни жалғыз біздің елге ғана тән болып жатқан жағдай емес. Сол себепті енді халық болып жұмылып, қызметкерлер болып жұмылып барын салып жатыр біздің қызметкерлер. Қызметкерлердің арасында, яғни біздің қызметтердің арасындағы жаңағы льгота жағынан ең аз қамтылған деп айтсақ болады. Сол себеп, бірақ кешірім сұраймын, сіз қазір басшылық қызмет отырсыз, қателеспесем подполковник қой, иә? Иә. Сіздің жалақыңыз қанша қазір? Сіздің жалақыңыз? Менің жалақым яғни 300.000 маңайында. 300.000 маңайында. Иә, бірақ мен 18 жыл осы өртке қарсы қызмет органында қызмет атқарам, яғни стаж бар. Содан кейін лауазымға байланысты. Бірақ басқа да льготалармен бізге қамтылмаған. Жақсы, түсінікті. Уақытыңыз бөліп сұхбат бергеніңізге рахметімізді айтамыз. Енді біз қазір жауаптылар іздейміз ғой, кімді жауапқа тартамыз деп. Мен осы сайтты 20 мың гектарға бір орманшыдан келеді дейді. Шынымен ба? Одан да 20 мың емес, бірақ 20 мыңнан аз. Мұнда орманшылар қатысты қандай мәселе бар, Мақсат мырза? Жаңағы бір нәрсе, жаңағы Қостанай бойынша нақты айтатын болсақ, өткенде бір комментарийді көрдім, осы өрт сөндіру басқармасының Қостанай облысында облыс бойынша 400 көлік қажет дейді де өрт сөндіретін. Бүгінгі күнде тек қана 200, жаңағы 50-60% деген айтылған мәселе ол шынымен сондай болып тұр.
Екінші бір жағдай бар, өкінішке орай бүкіл жерде бар коррупция, жемқорлық мәселесі бар. Өртпен, өртті сөндірумен айналысатын арнайы ұйым бар, Казлесохрана деген. Ол бөлек. Ол бөлек ұйым. Экология министрлігінің қасында РГКП бар, республикалық мекеме. Олардың негізгі мақсаты жоғарыдан, әуеден мониторинг жасай отырып, өрт болған жағдайда сол өртті сөндіретін арнайы, былай қарағанда орман спецназы деп айтса болады. Осындай ұйым елімізде жұмыс істеп жатыр. Жалғасы ретінде айтып өтсек, мысалы қараңыздаршы, мынандай нәрсе. Жалпы 2021 жылы жыл сайын бізде 800 өрт болады. Былтыр 167 000 гектар жер жанып кетті. Сол кезде қарасаңыз, өрт көп болған 4 облыстың біреуі Қостанай. Бұл бірінші мәселе. Екінші, қазіргі таңда мына өрт сөндіру бойынша да қазір қарап өтсеңіздер, қазір Қытайда мына көрші, жарайды, Ресейді өртене берсін, Ресей мен бізге салыспау керек. Ол жақта енді білеміз ғой жағдайдан екен. Қытайда қазіргі таңда осы өрттің алдын ала бақылап отыратын дрондар бар. Күннен энергия алады, күнітін ұшып жүреді. Өрт басталған кезде бірден оны барып өшіреді. Біз енді еліміз әлемде 9-шы орында, бірақ орман қорынан 84-шы орында аламыз. Бізге орманды қадағалау керек қой. Яғни ол жердің барлығына жаңағыдай 800 өрт сөндіретін техникадан бұрын бізге осындай дрондарды алып қарап, бағалап, сөйтіп шығып жатқан кезінде бірден оны өшіруге жағдай жасау керек. Бірінші мәселе осы. Екіншісі, онан кейін осы жаңағы біз енді жер-жердің бәрінде жүрміз ғой. Бұл азаматтардың жаңағы жалақысын да көтеру. Өйткені біз өзіміз айтамыз, әлеуметтік мемлекет деп. Егер олардың жалақысын көтеріп отпасақ, осындай мәселелер туындай береді. Енді үшінші, осы былтырғы шыққан, мысалы, жыл сайын шығатын 800 өрттің 43% ғана ол табиғи жаңағы найзағайдан, не болмаса басқа дүниелерден, күн ыстықтан. Ал 50%-дан астамы бұл адами факторлар. Иә, сондықтан да бізге бұл үшінші мәселе өртпен күресуде. Ол кез келген нәрсенің көзі, жеңудің көзі, ол білім. Яғни білімді болған кезде енді мектепте оқыту білім емес, бірақ азаматтардың жауапкершілігі, шыққан мусорын жинап кетуі, түскен шишасын өзімен бірге алып кетуі. Сөйтіп біз сондай мәдениетті егер көтере білмесек, ол қандай күн ыстық, қатты ыстық болмаса да, егер ана жерде шиша жатса, бутылканың шинасы, одан күннің көзі түседі да, лупа сияқты кішкентай кезімізде қыздырып өрт көруші едік қой, қағаз жақтатын, сондай болып ол жанып кетеді қураған кезде. Сондықтан да бізге ол мәдениетті көтеру керек, өйткені өрттің 50% ол адами факторлардан келеді. Енді бөлек келетін болсақ, жаңа осының алдында Бақытжан Жұмабекұлы айтып өтті ғой, біз осы орманның алқаптарда қазіргі таңда осы жер мәселесінде көріп жүрміз, көп адамдарға жекеменшікке беріп жүрген, жаңағыны алады да ормандық алқаптан ЛПХ-ға рұқсат беріп азаматтарға беріп жібереді. Оны қайтадан сондай жаңағы бай бағландар алып алады. Ол жерге барғаннан кейін ол жердің туристтерін де бақылай алмайды, барған қонақтарды. Олар да ойына келгенін істеп кетеді орманның ішінде. Сосын осындай мәселелер болады. Сондықтан да біз бұған егер ары қарата осы сақтап қаламыз десек, өзі 3%-дай, негізі 4%-дай деген өзін толық қарап өту керек. Өйткені мен білем, кейбір облыстарда лесхоздың жеріне кезінде кіргізіп жүрген пәленбай миллион гектар жерлерде сатылып кетпесін деп. Бірақ ол жерлерде барсаңыз орман да жоқ, ағаш жоқ. Вот сондай жерлерде бар баланстарында. Сондықтан да бізге осының бәрін бір рет қайтадан қарап, кәдімгідей осындай жауапкершілікті күшейтіп, жаңағы өртті, мусор тастап кеткен адамды жауапкершілігін күшейткен кезде бізге жан жақты күрескен қазағанық, біз оны жеңеміз. Құр техника сатып алу керек. 4% жөнінде. Және сендер көрдіңдер ме, мысалы үшін вертолет жоқ. Жаңа техника жоқ. Алқап өртенгенді қолмен өшіре алмайсың оны. Және азаматтардың барлығы және суды жаңағы 80-ші жылғы өткен ғасырдың 80-ші жылғы шлангілдерімен тасып жүр. Яғни бұл бүгінгі таңда өрт сөндірудің материалдық техникалық базасының өте төмен екендігін көрсетеді. Өте төмен. Сондықтан Дәулет дұрыс айтады, бірінші бүгінгі таңда заманауи ең қажетті нәрсе ол бұл заманауи өрт сөндіру техникасын қамтамасыз ету. Бұл бірінші. Екінші, адамдардың өзінің обмундированиесі. Бүгінгі таңда мынау Қазақстанда 50%-дан астам осы азаматтардың киіп жүрген киімінің барлығы ол жарамсыз. Және кеше өздеріңіз көріп отырсыздар, шынын айту керек, енді ерлік жасап жүр бұл жігіттер. Бірақ анау отқа қарсы күрекпен күресіп жүр. Бұлар айтты ғой, шіркін, біздің статусымызды осы әскерилермен теңестірсе деп. Кезінде бұл парламент қабырғасында айтылды. Неге көтермесіз осы жаңа сессияда? Біз бұл мәселені өткен жылда көтердік. Осы мәселені енді болашақта да көтере беретін боламыз. Өкінішке орай қаржы министрлігінің кертартпа позициясы бар. Қаржы министрлігінің. Бұл енді мүмкін сол қаржы министрлігінде кеп тірелмеуі мүмкін. Мынау өткендегі жаңағы мемлекетті билік кеткен өңшім қыландар, жаңағы фамилиясын барлығымыз жақсы білеміз. Негізінде бұлар осы өрт сөндірудің және қызметін қамтамасыз ету сол қыландардың шетелдегі бірақ жаңағы зәулім сарайын сатып жіберсе, сонымен қамтамасыз етуге болады. Бұның барлығы Қазақстан Республикасының бюджетінің тапшылығына кеп тіреледі. Ал енді бюджеттің тапшылығы, оны білесіздер, сол кезеңде
салык, немесе жаңагы мынау сырттан келетин жаңагы кеден бажының барлыгы башка бирөөнүн калтасынан чыгып отурган. Сондуктан эң негизги маселе бүгүнкү таңда бюджетти толтуруудун жаңа көздөрүн жасап, сол көздөрдү мине осындай техногендик маселелерге жиберүү керек. Жакшы, бизди кеширим сурап вактыбыз аз калды. Азыр келебиз тагы бир Skype-та өз кезегин күтүп отурган жаңагы экология министрлигин айтып отурмуз го. Дал осы мине Орман шаруашылығына қатысты жануарлар дүниесі комитетінің төрағасы Нұрлан Қылышбай мырзаны қосайықшы. Қосылды ма Нұрлан мырза, кеш жарық? Біздің әңгімемізді естіп отырсыз ба? Проблеманы айтып жатырмыз, одан бөлек бұл орман шаруашылығында өзі жемқорлық, коррупция да көп дейді ғой. Не айтасыз? Енді мынау апатты жағдайдан әңгіме басталғаннан кейін бір нәрсені сіздерге жеткізуге рұқсат етіңіз. Жаңа біздің депутаттар өте жақсы несін айтып жатыр. Біріншіден осы материалдық техникалық базасын нығайту. Бүгінгі күнге 70%-ға Қазақстан көлемінде материалдық техникасы базасы болса, оның ішінде 60%-ы уже өз ресурсын толығымен несіне жалпына жатпайды. Кейбіреулер біздің ана өрт сөндіретін көліктерін 15-20 жылдан асты пайдаланғанына. Бүгінгі уақытқа осы Қазақстан бойынша 60%-да сондай техникасы. Екінші мәселе жаңа кімдер айтты? Ол жалақасы. Орман шаруашылығының нелерін қызметкерлерін өте төмен жалақасы. Біздің орманшыларымыз бүгінгі күнге 70 мың несін көлемді қолға ақша алады. Ол лесник деген, орманшы деген. Лесничилердің жалақасы 110-115 мың теңгеге жетеді. Ең төмен жалақа біздің Қазақстан мемлекеттік қызметкерлерін осы салада істейді. Үшінші мәселе, төмен жалақа болғаннан кейін мамандар келмейді осы салаға. Қайта оқитын оқып жатыр, несін білімді алып жатыр, бірақ осы салаға келгісі келмейді. Мынау енді бірінші мәселе бойынша жаңағы біз айтып жатырмыз ғой, жаңағы нормативтер біз жаңағысын есептеп әзірлеуге жібердік. Қазір әзірлеудің үстінде жаңа нормативтерді бекіту үшін маттех базасын. Жалақа шыққанда біз ұсыныстарды жібердік, ол да ұсыныстар қарауда. Жалақасын қалай көтеретін орманшылардың. Рахмет, уақытымыз тәмамдалып қалды. Енді көрдіңіздер ғой, жалпы біз осындай мәселелерді ашық айтып көтеру үшін білмеймін, міндетті түрде алқа бөртену керек, адам өлу керек, одан кейін барып не қозғап жатамыз. Енді былтырғы статистиканы өзім беріңіздер, енді техника тапшы болмаған, тапшы болса енді бөртенбегенде қайтеді не? 2021 жылғы статистика. Экранға шығарып қойсаңыздар болады, міне. 167 мың гектар орманды алқап өртенген. Келген материалдық шығын 6 миллиард теңге дейді. Жыл сайын орман мен дала өрті 800 саманмен. Сұмдық қой мынау. Көріп отырсыздар. Мен мына нәрсені сұрағым келеді, Лаура ханым. Біз енді жарайды, өрттің өзін айтып жатырмыз ғой, бұл жерде қаншама әлем бойынша біз 9-шы орындамыз жердің көлемі деп мақтанамыз, бірақ орман алқаптардың бізде пайызы 5%-ға да жетпейді. Бұның ішінде қаншама құс, өсімдік, жануарлар әлемі кетті ғой. Осының барлығы қалпына келу үшін ал енді қанша жыл керек? Енді бірінші мына Аман қарағайдың жанындағы болған жаңа орман алқабы көп жаңа зардап шеккен. Қостанай облысында жалпы мынау осы өрттің арқасында салдарында 50%-ға жуық орман алқабы жанып кетті деген осындай ақпарат тарап жатыр қазір. Яғни бұл ормандардың қайта қалпына келтірілуіне 40-50 жыл керек болады. Енді біреулер айтып жатыр 5 жылда. 5 жылда оны мүмкін отырғызу мүмкін. Бірақ оның өсіп шығу үшін 40-50 жыл керек. Сондай-ақ айта кету керек, мына жаңағы осындай өрттен шыққан жаңағы парниктік газдер. Парниктік газдер олар да жаңа біздің температураның аномальдық жағдайда болуына, осындай жаңа климаттың өзгеруіне әкеп соғатын нәрсе. Мынаны қазір біз осы бағдарламаның аясында біз жаңа жауаптыларды іздеп, жаңа кінәлілерді іздеп, жаңағы материалдық техникалық жабдықтау салдарын талқылап жатырмыз. Негізінде бұның басты бір себебі біздегі мына мемлекеттік саясатта осы климаттың өзгеруіне адаптацияның жүргізілмеуі. Бізде климаттың өзгеру деген кезде тек қана жаңағы 1 тонна шығатын көмірқышқыл газдың жаңағы система торговли выбросов деген бар, соған ғана тіреп қаламыз да, ал жаңа адаптацияға келген кезде мына ДЧС-тің өзі айтып отыр. Бізде мынандай ауа райы болған жоқ алдыңғы жылдары деп. Бұлар демек дайын болмаған мүмкін. Сондықтан осы тұста біз жалпы мемлекеттік саясатта жоғары деңгейде, мына қаржы министрі деңгейде, президент әкімшілігі деңгейінде осы климаттың өзгеруіне сәйкестендіріп біз қайта жоспарлауымыз керек.
Енді 100-ге жуық үй өртенді, 2000 адам эвакуацияланды дедіге, мектептерге, спорт залдарға, интернаттарға мына орналастырып жатыр. Оларға киім-кешек, азық-түлік мәселесі бар. Ол оңай емес. Ол жаңа үй салынар, бірақ ол қашан салынады? Қара суық келе жатыр деген секілді. Әйтеуір елдің елдігі бірлік осындай да көрінеді ғой. Әйтеуір жан-жақтан партиялар болсын, блогерлер, қоғам белсенділері жиналып, жылу жиналып жатқанда білеміз. Енді бас партия болған соң сізден сұраймыз, Дәулет Кәрібек мырза. Қаншалықты көмек беріліп жатыр? Жаңа үйлер салынады дедік. Оның сапасы, қаншалықты сапалы салынады? Қаншалықты уақытында салынады? Партия бұны бақылауына ала ма? Міндетті түрде. Өйткені біздің партия ол елдің партиясы, біз мемлекет басшысының қоғамдық тірегі болғандықтан да біз осы мемлекеттік саясаттың асуына барынша жауапкершілікпен қараймыз және оның біздің мойнымызда екенін де білеміз. Бұл бірінші. Екінші мәселе айта кететін осы өрт басталған кезден бастап 2 күн бұрын бізде партия барлығы бір жұдырыққа жұмылып партияның мүшелері барлық аймақтан ең бірінші гуманитарлық көмек бекеттері ашылды. Сол бекеттердің ішіне бізде жиналған жаңа гуманитарлық көмектің өзі қазіргі таңда 807 тоннан алып отыр. Оның 5-6 аймақтан қазіргі таңда Қостанайға шығып, ол жақта көмектер түсіріліп, азаматтарға таратылып жатыр. Екінші мәселе, ол жердегінің барлығы тек азық-түлік емес. Оның ішінде құрылыс заттары, одан бөлек жеке тазалық заттары, тіпті алып келетін болсақ жаңағы тұрмыстық техникалар да бар. Енді келесі мәселе, ол біздің алдымызда қазіргі таңдағы жасап жатқан ол біздің сол жақта 300-ден астам волонтерымыз жүр. Осы гуманитарлық көмек жинауға 1200-ден астам волонтер болса, соның 300-ден астамы қазіргі таңда сол Қостанайда. Сөйтіп сол жердегі жаңағы өрттің сөнген аймақтарында тазалау жұмыстарына, басқа да жұмыстарына өздерін атсалысып жатыр. Енді қазіргі таңда біздің сол жастар рухы, біздің жастар қанаты, партиямыздың жастар қанаты сол жерде толық жүріп, оның басшысы Нұржан Жетпісбаев мырза да бірге сол жерде қадағалап, сол үйлерге кіргізіп, азаматтардың кеткеніне дейін біздің волонтерлар да сол жерде толығымен жүреді. Енді біз оның сапасын қарау керекпіз. Енді келесі мәселе. Бұл бірінші көріп жатқан апат емес қой. Енді Арыста да болдық, Мақтарал, Байзақта да болдық. Бұл жердегі басты мәселе ол үйлерді соғып біткеннен кейін олардың қора көпшігі бар. Жаңа гараждары, басқа нәрселер бар. Олардың барлығын ол төтенше жағдайдың қаржысының аясында соғып кете алмайтын болғандықтан, оның да соғысына біз өзіміздің атсалысып, қарап, қадағалап барынша жұмыс жасайтын боламыз. Енді қазіргі мәселе бізде қазіргі таңда сол жақта мәжілістің депутаттары да жүр. Біз сол жақтағы балалардың мектепке жетуіне, енді қазір мектеп оқу басталып кетті ғой, бізде мектепке жол деген акцияның аясында өткенде 40 мыңға жуық бүлдіршіндерімізді мектепке даярласақ, қазіргі таңдағы сол жерде барлық жанып кеткен балаларға да бүлдіршіндерге де соның оқу заттарының барлығын алып көрші ауылдарда мектепте оқуына да жағдай жасауға біздің осы волонтерларымыз, партия мүшелері атсалысып жатыр. Бұл көмек тоқтап қалмайды. Бұл 807 тонна деген бұл тек берісі ғана. Біз ең соңына дейін жеткізіп әрбір азаматқа барынша көмек көрсетеміз. Ол жұмыла көтерген жүк жеңіл дейді ғой. Біздің елдігімізді, достығымызды осындай кезде көреміз. Көріп жатырмыз. Бір Фейсбукта қарап жүрген Оларбек деген ағамыз айтады, мен фельдшермін деп, мен сол жақ кетінеп біздің жас жігіттермен бірге сол жаққа кетіп қалдық. Көрермендерге айтып қойшы, кеше хабарласып отырмын штабпен. Қазір киім кешек жеткілікті дейді. Қазір енді қажет азық түлікті айтып жатыр, гигиеналық заттар жіберсеңіздер сондай дүниелер жоқ. Электронды техника. Иә, жаңағы тұрмыстық техникалар. Енді мысалы сол кетіп қалып жатса, кеше бір нәрсе, біз жексенбі күні тұрсақ, филиалдың партиямыздың алдына келіп, осы қорғалжын жігіттері жеті газельмен келіп тоқтап айтады, біз апарамыз, бізге ешнәрсе керек емес, бензинді өзіміз құямыз, өзіміз апарайық дейді. Жаңағы Оларбек секілді ағаларымыз шығып, болмаса психологтар барлығы сөйтіп кетіп жатыр. Бұл елдікті көрсетеді. Иә, уақытымыз сәмәндалып қалды, елдің бірлігі деген осы ғой. Бір апаттың артынан қаншама проблема шығып жатыр, бірақ айтқым келгені. Баяғыда үлкен кісілер айтып жататын, өрттің арты жақсылық деп. Бір сөйтіп ырымдайықшы, бұның арты бір жақсылық болсын деп. Жарайды, орман өртенді ол қалпына келер, өртенген үйлердің үйіне жаңа баспана салынар, бірақ келмеске келген тағдырларды қайтеміз. Сондықтан біз ауырмайтын жолын іздеуіміз керек. Кейде осы бір ағашты, құрттаған ағашты бір бұтағынан емдегіміз келеді, бірақ тамырынан құрттаған ағаш ол бұтағынан емделмейді ғой. Осын бір ескеру керек секілді. Жүйелік шешімдер керек. Мемлекеттік саясатты өзгерту керек. Дұрыс айтасыз. Экология саласында мамандар болу керек қол ұшын.